Механикал тербелисте, төртінші бөлімі. Резонанс. Резонанс деген құбылыс қашандайда болады. Данын көрсетілген график арқылы амплитуда Y бойынша и омега циклдік жиілік. Енді омега 0 деген өздік жиілік. Өздік жиілік тербелістің өздік жиілігі. А0-ның бастапқы амплитуда көріп тұрмыз. Енді сыртқы әсер ететін күштің жиілігі, өздік жиілігіне тең болғанда, не оның маңайында болғанда, сонда амплитуда қиялысады. И осы амплитудыны максимал мәнін алғанда, оны резонанс дейді. Резонанс деген осындай құбылыс. Келесі сұрақ ол тербелістердің қосуы. Тербелістердің қосу үшін векторлық диаграмма пайдаланады. Векторлық диаграмма график арқылы табыса. Векторлық диаграммамен міне x өз табамыз, бір өз кетеді бізге. Сол өздің басына 0, 10 нүктесіне бірінші векторды саламыз. А, 1 амплитуда. И бірінші вектор ол бастапқы сол бірінші вектор ось x пен фи бұрыш жасайды, фи бір бұрышын жасайды. Екінші векторды саламыз сол нүктеге. А2 ол фи 2 бұрыш ось x пен фи 2 бұрыш жасайды. Біздің вектордың проекциясын проекцияларын аламыз деген бірінші вектордың проекциясы міне x1, ось x-ке берілген проекциясы, ал екіншісі x2 болады. Екі қосатын тербелістерді жиіліктері омега 2 бір-біріне тең. Және екі гармоникалық тербелістердің бірдей бағыттары бірдей, сонда бірдей бағыттағы жиіліктерін қосуын қарастырамыз. Осы проекция, не үшін бір проекцияны алдық, өйткені проекциялары өзге қарастырғанда гармоникалық тербеліс жасайды. Міне мынадан міне көріп тұрмыз. Гармоникалық тербелістерді жасайды. Амплитудалары оның ұзындығына тең. Ұзындығына проекция ұзындығына тең. Міне көріп тұрмыз. Енді екі гармоникалық тербелістердің теңдеулері x1 проекциясының а1 косинус омега t плюс фи1. Мынау фи1 ол бастапқы фаза. И x2 а2 косинус омега t плюс фи2. Ол фи2 екінші вектордың тербелістердің фазасы. Енді қосу үшін екеуі де фи1 фи2 бұрыш жасағасын мұнда қосу үшін параллелограммға параллелограммды саламыз. И параллелограммның диагоналі а, ол жаңағы қосынды векторды береді. Қосынды вектордың теңдеуі проекциясы міне x, міне көріп тұрмыз. Сыртқы бұрышы ол фи 2 минус фи 1 болады. А фи 2 минус фи 1 ол фи бұрышын береді. Ол міне x пен ось x пен а вектордың арасындағы бұрыш фи. Сонда пайда болған вектордың екі вектордың қосындысы ол теңдеуі x-тен а косинус омега t плюс фи. Фи міне мынау бастапқы фазасы. Вектордың қосуы міне осыдан міне көріп тұрмыз. X x-тен x1 плюс x екі. Енді біз векторлардың амплитудаларының қосындысын қарастырайық. Амплитудың қосындысы ол косинус теорема арқылы табылады. Косинус теорема арқылы
а квадрат тен а бар квадрат плюс а екі квадрат плюс екі а бар а екі косинус фи екі минус фи бар. Вот осы тенге арқылы, біз сонда осы а квадратымыз, міне мынау амплитуда болады. Егер біз мынау тангенс фи бұрышын табу үшін, тангенсті табатын фи бұрышы, ол үшін мынандай формула бар. Тангенс фи тен бөлікке, бөліктің үстінде а бір синус фи бір плюс а екі синус фи екі бөлінген а бір косинус фи бір плюс а екі косинус фи екі. Осындай теңдеу арқылы табылады. Алдында бізде бір бағытты тербелістер болды. Енді перпендикуляр, өзара перпендикуляр тербелістердің қосындысын қарастырсақ, бірінші x пен y бойынша, x бойынша а бір косинус омега т, бастапқы фаза бізде 0 кетел, и y а екі косинус омега т плюс екі. Егер а бір мен а екі, мында да жиліктері омега бір мен омега екі тен омега, и сонда егер бізде а бір мен а екі бір біріне тең болса, онда екеуін қосқанда онда шеңбер пайда болады. Ал шеңбер пайда болады. И сонда y тапқанда дельта фи нөлге тең болса, онда y-тен а екі бөлінген а бір тең көбейтілген x. Егер фи, онда сызық пайда болады. А егер фаза айрымы 90 градус болса, онда ол бірге тен. Қайталайын, егер а бір мен а екі бір-біріне тен болса, амплитудасында шеңбер пайда болады. Егер әртүрлі болса, онда эллипс пайда болады. Осыған байланысты, жиілікке байланысты, амплитудаға байланысты, әртүрлі фигуралар пайда болады. Мұнда M1 мен M2 ол жаңағы фибр мен фиегі қаншаға тең екенін көрсетеді. Кешіндер омега 1 мен омега 2, яғни жиіліктері. Алдында біз айтып кетік жиіліктері бірдей. Егер жиіліктері бірдей болмаса, сонда жиілігі бірдей болса, мынанда эллипс пайда болады. Егер жиілігі біріншінің жиілігі бір болса, екіншінің екі болса, мынанда көбелек сияқты фигура пайда болады. Мұнда жиіліктің қараңдар бір мен үш кетен. Мұнда екі мен үш, мұнда үш пен төрт, мұнда 19 пен 20. Көріп тұрмыз, мұнда күрделі әртүрлі фигура. Оны бірінші ашқан лиса жу, сондықтан оларды лиса жу фигуралары деп атап кетті. Сөз арналған бақылау сұрақтарына назар аударыңдар. Осы сұрақтарға жауап беру керек. Осы сұрақтар ол жаңағы механикалық тербеліс негізгі сұрақтарына жауап беру керек. Осыған барлық сұрақтары осы сөз сұрақтарында бар. Осы дәрісте біз механикалық тербелістердің резонансын қарастырдық және механикалық тербелістердің қосылуын. Осы мен механикалық тербелістер тақырыбын аяқтаймыз. Келесі дәрістен бастап механикалық толқындарға кірісеміз. Келесі дәрісте кездескенше.